Сенаторлар Курчатов қаласына ғылым қалашығы мәртебесін беруді ұсынып отыр. Ол қазірдің өзінде ғылыми ұйымдар шоғырланған республикадағы жалғыз моноқала. Ал қаланың бүгінгі кейпі көңіл көншітпейді. Инженерлік инфрақұрылым тозған. Мәдениет пен денсаулық сақтау саласы ақсап тұр. Негізі осыдан жарты ғасыр бұрын қаланған қалада. Қазір еліміздің ұлттық ядролық орталығы, ядролық технологиялар паркі жұмыс істеп тұр. Ірі салық төлеуші мекемеде солар. Онда бүгінде 1750 қызметкер жұмыс істейді. Ғалымдар атомды бейбіт мақсатта қолдануға байланысты түрлі жобаны қолға алған. Олардың кейбірінің әлемде баламасы жоқ. Міне осындай қаланың өз мәртебесі болуы тиіс дейді депутат. Қазір Курчатов қаласында сол ұйымдарды қажетті кадрлармен қамтамасыз ете алатын орта және жоғары оқу орындары жоқ. Заманауи спорт, сауықтыру және демалыс орталықтары жеткіліксіз. Осы мәселелерге байланысты тұрғындардың басқа жаққа көшуі жиілеген. Егер Курчатовқа ғылым қалашығы мәртебесі берілсе, бұл шаһардың одан әрі дамуына, ғылымның дамуына үлкен сеп болар еді. Мұндай ұсыныс бұған дейін де айтылған, бірақ ескерусіз қалуда.